Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Бүгін алдын ала туралған ет пен тартылған етті мұздатқышта сақтап, оларды жылдам түрде пайдаланудың әдісін көрсететін боламын. Бұл әдіспен қатырылған еттен тамақ дайындау өте ыңғайлы әрі жылдам. Баяғыша мұздатқыштан шыққан еттің ерігенін күтіп отырмайсыз. Бірден туралып дайындалған қатырылған еттерді алып, тамақ дайындай бересіз. Етіміздің барлығын турап алып, осылай тақтайдың бетін бір рет майлап жеріп, үстіне етімізді қойып шығамыз. Фаршты да барлығын 100-101 грамм мөлшерде бөліп, барлығын тақтайдың үстіне қойып шығамыз. Бұл әдіс маған өте қатты ұнайды. Менің уақытымды үнемдейді. Осылайша күнделікті тамақ істегенде үйге келген еттің барлығын осылай турап, мұздатқышқа қатырып сақтайтын болдым.